Ал Түркістан облысы әкімдігінің қос лауазымды қызметкері ірі көлемде пара алды деген күдікке ілінді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің хабарлауынша, жер ресурстарын басқару департаментінің басшысы кәсіпкерді 18 миллион теңге пара беруге мәжбүрлеген. Осылайша коммерциялық нысан салуға жер телімін кедергісіз бөліп бермек болған. Сонымен бірге цифрландыру, мемлекеттік қызметтер көрсету және мұрағаттар басқармасы басшысы орынбасарының міндетін атқарушыға қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті бизнеске жол жобасы аясында 280 миллион теңгеге бағаланған мемлекеттік сатып алу шартын жасап берген үшін 10 миллион теңге пара алған. Қазір күдіктілер қамауға алынды. Тергеу сотының санкциясымен күдіктілер қамауға алынды. Сотқа дейінгі тергеп тексеру жалғасуда. Қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес өзге де ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жария етілуге жатпайды.